Бәріңе сәлем, достар! Сіздермен бірге болған бұл мен, Елнар Казах. Бүгінгі видеода не істейміз? Бүгінгі видеода мен аукционға келдім. Көріп тұрғандарыңыздай, бүгінгі видеода мен бизнес алатын боламын. Көріп тұрғандарыңыздай, менің балансымда 13 миллион 492 мың бар. Так, бұл ақша қайдан десеңіздер, мен Арзамасқа келген кезде Арзамастан осындай аккаунт сатып алған болатын және де осы ақшасымен, бір 5 миллионымен сатып алған болатынмын. Және де досым бір 2-3 миллион берді. Сосын мен казиноға барып, казинодан 13 миллион қылып көтердім. Иә, қазір 13 лям бар. Енді бизнес қарап көретін боламын қазір аукционнан. Қандай бизнестер бар, жақсы бизнесті алуға тырысатын боламын. Кеттік! Және де, достар, мен айта кетейін, бұл мен көбінесе қай серверде ойнаймын дегендер болса, мен Арзамас, СПВ, Казанда ойнаймын. Үш, может, үш серверде түсіремін, может, екі сервер, может, бір сервер, білмеймін әлі. Барынша түсіре беретін боламын, көремін. Бірақ осы Арзамастан көп түсіремін ба, білмеймін, алда көре жатармыз. Оны осылай болады. Так, ендеше кеттік, став, ой, бизнес көріп көрейік. Аукцион деп жазамыз и бизнесте бізде сим карта Ларек 42 бар екен. Ол бізде 5 миллион 150 мың. Бұны алмайтын боламыз, өйткені бізде ақша көп. Так, бизнес шықпай жатыр. Бизнес Норикс заправка, бұл 85 миллион. Так, заправка 85 миллион, бұған ақшамыз жетпейді. Әйтпесе алушы едім. Күшті, көп, финкасы көп. Так, онда бұны алмайтын боламыз, Норикс заправка. Енді бізде тағы да бизнес қарау керек. Магазин 24 7 16 дейді. Бұл бізде 28 миллион, ақшамыз жетпей тұр. Әйтпесе алушы едік. 24 жетіден көп не түседі, ақша. Так, бізде вообще нормальный бизнес жоқ. Ларек 42-ні, бұны білмеймін, алам ба, алмаймын ба. По идее, алмаймын мен, өйткені білмеймін. Так, мен казиноға келдім, достар. В общем, бұл жақтан көтеремін деген ойдамын. Так, маған жеті түссе, дилерде үш. Осылай біраз көтеріп, барып нормальный бизнес алайын дегенмін. Так, менде 18 ұтамын. Так, неге ұтпай қалдым? В общем, солай. Достар, осындай кезде көп кетеді. Так, қазір тағы да ойнап көретін боламыз. Так, жол 500 мың деген. Так, 5 миллион тігіліп кетті. 500 мың максимальная ставка. Ой, 500 мың. Все. Так, қазір казинодан көтеріп жатқан кезде жалғастыратын боламын. В общем, достар, мен вообще контейнерден көтере алмадым, ой, казинодан. Қазір мен, ой, контейнерге келдім. Міне, мына жаққа 4 лямды уже деп қойыпты. Үлгермей қалдым, уақытты, уақытқа үлгермей қалдым. Әр сағат сайын 30 минутта болады. Мен үлгермей, 35-те келіп қойдым, сондықтан үлгермей қалдым. Көп контейнерлер уже алынып қойыпты. Так, енді скок деп сұрап көрейік. Қанша болыпты? Одежда 5 те 4 ашу керек еді. Так, контейнер бітті, иә. Уже келесі вообще контейнер ашпадым. Так, енді біз қайтадан казиноға баратын боламыз. Жол білмеймін, блэкджек емес, кости ойнап көретін боламын. В общем, достар, бағана казиноға бардым, мен қадалдым, иә. Көріп тұрғандарыңыздай, менде 6 лям ғана қалды, иә, 7 лям, 8 лям қадалдым. Өкінішті. Жоқ, 7 лям, 6 лям ба, сондай қадалдым, 6-7 лям қадалдым. Енді білмеймін, контейнер ашып көретін боламын тағы да. Уақыт күтіп алдым, бұл жолы ерте келіп алдым. Қазір күтетін боламыз, контейнер басталғанда жалғастыратын боламын. Міне, мына жерде үш адам уже, күтеміз. Міне, достар, уже контейнерлер басталды. Қазір тиетін боламыз. 6 лям 600 мың бар. Мына жаққа контейнерлер шықсын қазір. Опа, 2 лямды тігеміз қазір. Китай, а, жоқ, бұны алмаймыз. Одежда Китай онша түспейді, нормально емес. Так, Дубай одежданы алу керек, өйткені Дубайдан әдемі киімдер түседі. Китайды вообще ашпаңыздар, вообще түсіп кетесіздер. Бір лямның киімдері ғана түседі 2 лямға ашсаңыздар. Так, қазір мына жаққа тігеміз Дубай одежда. Так, тігілмей жатыр. 400, 4 миллион 400 мың. Так, опа, біреу қойып тастады. Қаншаға қойды? 4 миллион 450 мың. 4 миллион 450-ге қойды. По идее, мен 450 мың, а, по иә. Так, осылай қоямыз. Чего не видно? Қояйын. Все, бұл арзан сервері. Давай. Джонни Вин ұрайын, 19 секунд. Так, перевести етпесе болды. Чатты қосып қоямыз қазір. Все, 12, 11. Так, тактика істеп көрейік. Тайм дейміз и екінші секундта қосамыз, и ашылады. Конт көреміз, конт, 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 конт. Так, конт, давай. А, мен комедий куиді ашып қойған екенмін. Қазір өшіретін боламын. Комедий куи, комедий, комедий куи. Все, одежда 2 миллион 700 мың, иә. Окуп емес, Дубайда нормально емес екен. Өздеріңізге байланысты ол. Так, мына жақта қандай контейнерлер бар? Достар, сіздер контейнер ашқанды көрмейсіздер деген ойдамын. Так, контейнер біткенде қандай окуп болдым ба, окуп болмадым ба, сол кезде жалғастыратын боламын. Германияға тіктім, қазір жалғастыратын боламын. Міне, достар, контейнердің соңғы уақыттары. Мен соңғы контейнерді ұстадым және бұдан Лада түсті. Ол көп емес, өйткені мен бұдан көп ақша тігіп қойдым, өте көп адам болды. Және де бұл низкий класстың контейнері, Россия, 200 мыңға, бәрі 350 мыңнан жоғары тікті. Солай, менде ол көп емес. Так, в общем, осылай менде Лада түсті. Бұл продажаға өткізетін боламыз, өйткені керек емес Лада. Так, менде вообще минусқа кіріп кеттім. Контейнер ашуға кеңес бермеймін, өйткені контейнерден қатты қадаласыздар. Осымен видео аяқталды. Сау болыңыздар.